Жасыл ел жасақтары жұмысқа кірісті. Қазталов және Бөке Ордас аудандарында еңбек маусымы салтанатты жағдайда ашылды. Енді ауыл жастары туған мекенін абаттандыруға өз үлесін қоспақ. Мерекелік салтанатта аудан басшылығы жас сарбаздарға сәттілік тіледі. Сонымен қатар таза Қазақстан жалпыұлттық акциясы аясында еңбек еткен және әртүрлі әлеуметтік жобалар жүзеге асыруға ерекше үлес қосқан жас волонтерлер марапатталды. Жасыл ел жасағының мүшелері маусым мен шілде айларында еңбек етпек. 65 студент қамтылып, екі кезеңде қызмет атқару жоспарланған. Мен өзімнің ауданымдағы абаттандыру жұмыстарында өз үлесімді қосудамын. Және жергілікті жастардың бос уақытын тиімді өткізіп, еңбек етуге насихаттаймын. Еңбек жасақтарының 20-ші маусымы Бөкей Ордасы ауданында да салтанат жағдайда өткізілді. Ашық аспан астында ауданның 90-ға жуық жасы сап түзеді. Аудан басшылығы жастарға сәттілік тілеп, елді мекендерді абаттандыру мен көгалдандыру жұмыстарына белсенділік танытуға шақырды. Аталған бағдарламаға қатысқалы тұрған Аянат Жақсыбекқызы туған жердің тазалығы үшін еңбек етудің маңызды екенін айтады. Жасыл ел, жастар еңбек жасақтарында жұмыс істеу, бұл жастарға еңбекке алғашқы тәжірибе алуға, көшбасшылық дағдылар мен командада жұмыс істеп шыңдалуға мүмкіндік беретін орта. Ең бастысы, ауыл тазалығын сақтап, экологиялық тәрбие алуға мүмкіндік береді. Еңбек маусымының салтанатты жиыны сазды бағдарламаға ұласып, спорты сайыстармен өрілді. Ұлықпан елеу, Мейірбек Бейсекешев, Елдар Сатқанов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.